алдымен ақордадан ақпар мемлекет басшысы елімізге сапармен келген біркен ұлттар венадағы бөлімшесінің бас директоры біркен ұлттар ұйымы есірткі және қылмыс жөніндегі басқармасының атқарушы директоры гада валиді қабылдады кездесуде заңсыз есірткі айналымы жемқорлық терроризм мен кийбір қарсы күрес жөніндегі ынтымақтастық мәселелері талқыланды қасым жомарт тоқаев біріккен ұлттар есірткі және қылмыс жөніндегі басқармасының орталық азия үшін екі мың жиырма екінші жиырма бесінші жылдарға арналған жаңа бағдарламасының қабылда құптады бұл табысты ынтымақты жалғастырудың берік негізін қалайды гадавали Ауғанстанан біркен ұлттар ұйымының қызметкерлерін эвакуациялауға және оларды алматы қаласында орналастыруға көмек көрсеткені үшін елімізге алғыс білдірді